Үйін болмаса, күйін болмайтыны бесенеден белгілі, бірақ баспанан болмай басыңмен әуре болып жүргенде үкіметтің айыппұл салғаны дұрыс емес әрине. Ақштағы тілшіміз тілге тиек еткен Гранд Спас халқының саны 38 мыңға жетпейді, бірақ шағын қаланың өзінде 600 тұрғының баспанасы жоқ екен. Әрине тұрғын үй өте өзекті мәселе. Тақырыпты Ернат Мелісұлы толықтыруға дайын екен. Қайырлы таң, Ернат. Сізде қандай ақпарат бар? Қайырлы таң, әріптестер. АқШ қоғамында қызу талқыланып жатқан бұл мәселе бір жағынан өте қызық, әрі қайшылығы көп. Далада түнегендерге 295 доллар айыппұл салынады деп тұр ғой. Ал бұдан да сорақысы, осы ақшаны төлей алмағандарға екі есе, яғни 500 доллардан астам айыппұл тағы салынбақ. Өзі үйсіз жүргендер оны қалай төлемек? Шартарапта әлемдегі баспанасы жоқтарды түгендемекпін. АқШ-та үйсіздерді қудалауға қатысты дау алғаш рет туындап отырған жоқ. Алдыңғы жылы мұндай тыйымды Миссури штатының билігі қабылдап, ол 2023 жылдың 1 қаңтарында күшіне енген болатын. Бірақ онда 1 кезекте ауызша ескерту берілетін. 2 рет қолға түссе, 750 доллар айыппұл төлеуге немесе 15 күнге түрмеге қамалуға тиіс болды. Бірақ бұл заңның ғұмыры ұзаққа бармады. Миссури штатының жоғарғы соты азаматтардың конституциялық құқығын шектейді деген талаппен аталған құжаттың күшін бір жола жойды. In the 21st century, in the wealthiest country in the world. 21-ші ғасырда әлемдегі ең бай мемлекеттің өзінде үйсіз жүрген адамдар бар. Бұл елдің азаматы ең төменгі табысқа ие болып, оған 2 бөлмелі пәтер жалдай алады. Қазір 50 миллионнан астам америкалық сағатына тым құрғанда 15 доллар ақша тауып жүр. Бірақ сондай-ақ ондаған миллион америкалық үйсіз қалып, паналайтын орын таба алмай, автобус аялдамаларында, көшеде, кез келген жерде ұйықтауға мәжбүр. Жалпы әлемде далада түнеуге мәжбүр 140 миллион адам бар. Осыны есептеп шығарған халықаралық Habitat for Humanity, яғни адамзаттың паналайтын орын атты ұйымның хабарлауынша, дүние жүзінде 1 миллиард 53 мың кісі өмір сүруге лайық емес жерде тұрып жатыр. 2024 жылғы есеп бойынша Нигерия, Үндістан мен Мексика үйсіз адамдар саны бойынша көш бастап тұр. Нигерияда 25, Үндістанда 18, ал Мексикада 14 миллион тұрғының баспанасы жоқ. Сондай-ақ алғашқы ондыққа Бангладеш, Сирия, Филиппин, Уганда, Аргентина, Пәкістан, Судан кіреді. Саны 3 миллионнан төмен үйсіз адамы бар елдер қатарына Мысыр, Непал, АқШ, Конго Демократиялық Республикасы, Мьянма, Түркия, Сомали, Зимбабве, Қытай жатады. Бұл тізімде үйсіз адамдары мүлде жоқ 4 ел бар. Олар Бутан, Иордания, Лихтенштейн және Ватикан. Әлемде үйсіз, күйсіз жүргендерді түгендеп болдым. Сөз сіздерді, әріптестер. Ернат, жалпы үйсіздер жайлы айтып жатсыз ғой. АқШ-тың әсіресе қай штатында баспанасыз жандардың қарасы көп? Негізі осы АқШ-тағы ең үлкен штат ол Калифорния штатында, штаты. Осы Калифорния штатында 650 мың үйсіз бар деп жатқа, жалпы АқШ бойынша. Соның 30% осы Калифорния штатында екен. Алла. 1983 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан үйсіздікті тоқтату үшін ұлттық альянсы әсіресе үйсіздердің жастардың емес мына орта буын арасында көптігін айтып жатыр. Жалпы сізде қандай ақпарат бар? Енді жалпы үйсіз адамдардың арасында көбіне мигранттар да бар. Мысалы Мексикадан, сосын Гаити сияқты жағдайы төмен немесе тұрақсыздық жайлаған елдерден келгендер не азаматтық ала алмайды, не тұрақты тұратын орны жоқ, не олар ресми тіркелмегендіктен бұл елде бір ипотека сияқты несие алып, ол үй жағдайын реттей алмайды. Сонда мигранттарда басым, мынау билік тарапынан бұл үйсіздерді біз далада түнетпеуіміз керек деп қудалап жатқанда бір сыры осы, өйткені үйсіз, панасыз жүрген адамдардың арасында қылмыс деңгейі де жоғары екен. Олар бір жағынан қаланың елді мекенін көркін кетіреді, келбетін бұзат. Екіншіден олардың тарапынан қоғамдық қылмыстар көп, қоғамдық өмірге зиян көп деген
сондай бір. Иә, сіздің осы айтқан ақпаратыңызға сүйенсек және осы әлеуметтік желідегі нақты дерек көздерге иек атсақ, ақшта үйді алғаннан көрі жалдап тұрған әлдеқайда тиімді секілді. Иә, басым бөлігі үйді жалдап тұрады. Өйткені сол тиімді оларға. Олар сол тапқан табысының бір бөлігін үй жалдауға төлейді және көшіп-қонып жүреді деген сияқты. Рахмет, Ернат, ақпаратыңызға.